Өңірімізде соңғы 9 ай ішінде онкологиялық ауруға шалдыққандар саны 2%-ға өскен. Оның ішінде бірінші орында өкпе ісігі тұр, бұдан соң сүт безі ісігі жайғасқан. Осы орайда нөмірі бірінші қалалық емхананың маммолог дәрігерлері әйелдер денсаулығын сақтау бойынша 10 күндік өткізуде. Толығырақ тілшіміз Әйгерім Ержанова жалғастырады. Жыл басынан облысымызда онкологиялық аурумен ауыратын адамдар саны 2%-ға артқан. Мәселен, соңғы 9 ай ішінде 1500-ге жуық адамда ісік ауруы тіркелген. Оның 164-ті нәзік жандыларда кездесетін сүт безі ісігі. Қала тұрғыны Галина Сотникова 54 жаста. Қазір ол денсаулығына алаңдаулы. Өйткені өңірімізде жастары 50 мен 60-тың маңайындағы әйелдер сүт безі ісігіне жиі шалдығады. Сол себепті Галина қазір жоспарлы түрде ақ халаттылардың көмегіне жүгініп, тексерістен өтіп тұрады. Нашей стране сейчас. Мен жоспарлы профилактикалық қаралуға келдім. Маммолог дәрігердің көмегіне жүгініп, сүт бездерін тексерттім. Өйткені қазір онкологиялық ауруға шалдығу фактілері жиі кездесуде. Денсаулығымызды күтуіміз керек. Мамандардың айтуынша, соңғы кездері бұл ауру жасарып келеді. Бүгінде аталған дертке 30-ға толмаған қыз-келіншектер де шалдығады екен. Кеселдің алдын алу үшін нәзік жандылар үнемі маммолог дәрігерлердің тексерісінен өтуі керек. Негізі сүт бездерін үй жағдайында да тексеруге болады. Мысалы, ең ыңғайлысы айнаның алдында тұрып бақылау. Екі кеудеңіздің пішіні бірдей болу керек. Яғни кескініңізден ешқандай өзгеріс болмауы шарт. Сонымен қатар сүт безі ауруын омырауды екі қолмен басып ұстау арқылы анықтауға болады. Бірақ негізінде дәрігер мамандардың тексерісіне келген дұрыс. Өйткені кейбір кездері нәзік жандылар ауруларын асқындырып келеді. Айта кеткен жөн, қазір нөмір бірінші қалалық емханада әйелдер денсаулығын сақтау бойынша 10 күндік өтуде. Шара қазанның 21-іне дейін жалғасады. Ал 22-сі күні бұл мекемеде ашық есік күні өтеді. Әйгерім Ержанова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.